Ассалаумағалейкум, достар! Біліп жүремінге жазыламыз, біліп жүремінің видеоларына лайк басамыз. Әсіресе осы видеоға лайк басуды қатты сұраймын. Бір ғана кнопка подписацияны басып қойсаңыз, мен қатты риза болып қаламын. Windows-та, ноутбукте, компьютерде болсын, системаны қалай қарау үшін... Пуске кіреміз, мүшкінің оң жақ батырмасын басамыз, параметрі дегенге кіреміз. Одан кейін система дегенге кіреміз. О система деген бар, жалпы мұна светенева система деген бар баяғы. Бірақ заманауи болу керек әрине. Выпуск Windows 10 Pro, я профессиональный, менде орнатылған. Организация Workgroup дейті, маған керек емес. Переименовать этот тастовый влад. Сборка, мне версия сборка. Ключ продукта. Сведения системы гаража. Так, сведения, мне ключ продукта. Лицензионный, мин ноутбук с отволоносный. Вот. Intel Core, я. Маналарды, караваларсыздар, интернетте толығырак. Оқуаларсыздар, толығырак. Менде жақында 4 гигабайт пультка, 8 гигабайт холстердің, бро, вкладкалер, хатат кәдімгі. 64, енді бәріміз 64 болу керек, заманауи болғаннан кейін. Перо, да, для этого недоступен, я, сенсор бар ма, дейді, для этого, с помощью перо и сенсорны, перо, я, нот, тағдай, перо сенсор бар, вывод доступен ба, дейді, сенсорны вывод доступен ба, дейді, нет. В общем, түсіндіңіздер, бірінші вариант. Екінші вариант, дәл сонда, бірақ сведения о системе десеңіз, мінақтан көруге болады, я, компьютердің системесін. Установлен ОЗУ деген. Жылдамдыққа жауап береді. Тип системы 64 вот секіріп екке бөлінеді. Көбімізде 64 түр мощный және соңғы әзірше дейін. Екі түрде ғой тип системы. Перо сенсор керек емес, компьютердің аты қалай. Одан диспетчер устройства кіріп неше ядр екен көруге болады міне. 1, 2, 3, 4. 4 ядрын екен. Аха, болды. Компьютердің характеристикасын осылай білесіздер. Аха, так, диспетчер устройства кіріп тағы да видео адаптер мен NVIDIA GeForce видеокарта толығырақ жаттап алыңыздар. Мынаны және 920 так, 920 менде осындай версия бар екен. Нені да толығырақ интернеттен оқып алыңыздар. Оңай интернетті жазсаңыз, Яндекс болсын, Гугл болсын, толығырақ білуге болады. Так, жабамыз, характеристикасын білесіздер, неше ядр қалай қарау керек екен. Білесіздер, мен толығырақ айтып кеттім. Айтпақшы, диспетчер устройствосы, сведения системада да кіре аласыз, немесе осы жерден де тікелей кіруге болады. Құрметті достар, осыны жарнама ретінде қабылдайсыздар ма, өздеріңіз білесіздер. Касперский өте мықты антивирус. Әлем бойынша үштіктің ішінде бар. Офистары ақш құрама штатында. Тіпті көптеген елдер осы Касперский антивирусты пайдаланады. Интернет төлемдерді қорғайды. Мысалы, сіз алаяқтық сайтқа кіресіз, ол жақта бірдеме сатып алайын деп жатырғанда Касперский айтады: "Төлеме, бұл сайт алаяқ" дейді. Касперскийде әр апта сайын обновление болады. Мысалы, жаңа алаяқтық сайт пайда болады, Касперский оны қара тізімге салады. Парольдеріңізді қорғайды. Кейбір программалар, кейбір сайттар, егер сізде ноутбук болса, веб-камера арқылы сізді бақылайды. Ал Касперский айтады: "Міне, мына сайт, мына программа сізді веб-камера арқылы бақылап отыр. Не істейсіз?" дейді. Касперский Total Security-де ерекше функция бар. Ол балаларды зиянды сайттардан қорғайды. Яғни плюс 18 сайттарға кіргізбейді. Жаман видеоларды көрсетпейді. Касперский Total Security-де жүктеу үшін видеоның астында сілтемеге басамыз. Міне, екі устройство, яғни телефонға және компьютерге бірдей орнатуға болады. Яғни, телефоныңызға да, компьютеріңізге де вирус кірмейді. Толығырақ танысып шығуға болады қысқа нұсқа, бірақ мен сіздерге барлығын айттым, купить басасыздар. Оформить заказ дегенді басамыз. Өз почтаңызды жазасыздар. Арғарай, аты жөніңіз жазасыз. Оформить заказ дегенді басамыз. Почтадан немесе оплатить онлайн дегенді басамыз. Оплатить онлайн ыңғайлы. Басамыз. Карточкаңызды алдыңғы атыңызды жазасыз, фамилияңызды, номер картаңызды жазасыз.
срок действия карты жазасыздар, карточканың артыңғы номерін жазасыздар, 3 цифралы болады, телефон номеріңізді оплатить басасыздар.